Мерейлі отбасы ұлттық байқауының бас жүлдесін жеңіп алған Құлсариевтер әулетін маңғыстаулықтар зор қошеметпен күтіп алды. 16 шаңырақ қатысқан додада бұл отбасына 25 мың адам дауыс берген. Отағасы Орын ақсақалдың сан қырлы өнерде, өмір жолда өнегеге толы. 77 жасында жоғарғы білім алып, көпшілікті таңдай қақтырған еді. Жұбайы Құндыз Жолболдина алтын құрсақты ана. Отасқан 66 жылдың ішінде олар 12 ұл қыз тәрбиелеп, ұлын ұяға, қызын қияға қондырған бақытты отбасы. Қазір балалары әр салада еңбек етіп жүр. Ұлттық байқауға осы әулеттен 23 адам қатысқан. Бұл әулетті әулеттен өрбіген ұрпақтың 1/3 ғана. Осындай жасқа келгенде сондай дәреже атаққа ие болып мен бақыттымын деп есептеймін. Бақыт не десе, мен осыны өзімнің 84 жасқа келгенде еңбек етіп қоғамға, елге қызмет істеген оның арқасы. Екінші, мен жалғыз өзім қайда барам? Бала шағамның аман болып қоғамға, елге қызмет жасап өздерінің несін үлесін қосып жатқаны. Бұл кейінгі жастарға, ұрпаққа үлгі. Ертең біздің аталарымыз осындай болады, біздің аналарымыз осындай болады екен. Олардың балдары ертең соған сондайға талаптануы мүмкін.